Баршаңызға есенлік. Жақын арада әдебиет саласында Нобель жеңімпазы болып аталған венгр жазушысы Ласло Краснохаркай деген кісі болатын еді. Өкінішке орай біздің қазақ журналистер ол туралы жазбады деп айтуға болады. Жаңа ғана осы видеоны түсірмей тұрғанда мен тексеріп көрдім. Ласло Краснохаркай Нобель жеңімпазына ие болды деп. Және Google маған тек қана қазақ тілде шыққан Курсив медиадағы бір мақаланы көрсетті ол туралы, және радио Азаттықта Ласло Краснохаркай сол Нобель жеңімпазы болып аталды деген мақаланы көрсетті. Басқа мақалалар жоқ. Менің мына тілім, мен өзім қазақ болғанмен де, ұлтым қазақ болғанмен де, менің тілім орыстанып кеткен. Менің қазақ тілім өте калькаланған деп айтуға болады. Өкінішке орай, мен қазақ болсам да, менің қазақ мектепте оқуыма ешқандай мүмкіншілігім болмады. Және мен орыс мектепті бітірдім. Мен әлгі уақытқа дейін қазақ тілді игеруге тырысқанмен де, бәрібір қазақ тілде ойымды толық жеткізе алмаймын. Бірақ менің қазақ деген намысыма бір нәрсе осы тиеді. Мен әдебиетті жақсы көремін. Әдебиет танушы боламын, лингвист боламын, журналист боламын, тағы сондай салаларда жұмыс жасаған кісімін. Сондықтан менің қазақ деген намысыма тиетін мына қазақ тілді біздің азаматтарымыз, менің қандастарым, жерлестерім, ұлттастым, тілдестерім қазақ тілде Нобель жеңімпаздарының кітаптарын оқи алмайды. Букер лауреатының да кітаптарын оқи алмайды. Бұл жерде бір үлкен мәселе бар да, яғни біздің қоғамымызда, тіптен журналист өздерінің қазақ тілді журналистер де сол Ласло Краснохаркай туралы бір мақала кішкене болса да жазуға сонда мән бермеген. Сонда біздің қоғамымыз қандай деңгейде жатыр? Намысыма тиетіні енді мына қазақ тілдегі оқырмандар, әрине олар бар. Өкінішке орай, олар осы қазақ тілде, ана тілдерінде Нобель жеңімпаздарын, Букер жеңімпаздарын әлем бетінде атақты болып атқан авторларды өкінішке орай олар ана тілінде оқи алмайды. Сол мәселе менің қазақ деген намысыма қалай үлкен тиеді. Біз енді, біздің еліміз 35 жылдай болып қалыпты егеменге қол жеткізгенге, бірақ әлгі уақытқа дейін біз өз тілімізде қаншама кітаптарды оқи алмаймыз. Себебі аударғылары келмейді, және қазақ ондай кітаптарды оқуға лайықты емес деген бір түсінік бар сияқты. Аман болыңыздар.